Сәлеметсіздер ме? Жібек жолы телеарнасында жаңалықтар студияда Айгүл Әбдіқали. Қапшағай қоймасының суы бұрын соңды болмаған межеге жетті. Торап 10 жылда алғаш рет 18 миллиард текше метр су жинап, лық толды. Мамандардың айтуынша, бұған Тянь-Ша мұздықтарының еруімен жауын-шашының көп болуы әсер еткен. Оның үстіне қоймаға Қытайдан бастау алатын трансшекаралық өзендердің суы жиналады. Айта кетсек, қазір Қазақстан мен Қытай арасында су ресурстарын бірлесіп пайдалану жөнінде келісім жобасы әзірленіп жатыр. Бұл ретте арнайы жұмыс тобы да құрылған. Мақсат – Балқашты қалыпты жағдайда сақтап. Көлге жыл басынан бері 12 миллиард текше метр су жіберілген. Жалпы Қазақстан мен Қытайға ортақ 20-дан астам өзен көл бар. Жамбыл облысында ауыл шаруашылық санағы басталды. Мамандар ауыл-ауылды аралап, мал жанды түгендеп жүр. Осы жылы елде пилоттық режимде агросанақ басталды. Соның нәтижесінде ауыл шаруашылығы саласының жай-күйі белгілі болады. Сондай-ақ тауар өндірушілердің әлеует туралы толық дерек жиналады. Ақтоған ауылында өткен санақта мамандар тұрғындар арасында сауалнамада жүргізді. Мал басын анықтап, жергілікті халықтың айналысып отырған кәсібіне назар аударды. Айта кетейік, 20 тамызда басталған агросанақ қыркүйектің 30-ы аяқталады. Негізі бұл санақ жалпы республика бойынша Жамбыл облысы, әр облыстың ішінен бір-бір аудан, бір-бір ауданның ішінен бір-бір ауылға пилоттық жоба екен. Сондықтан бұл 10 жыл сайын жүргізілетін санақ. Соған ауыл тұрғындары жақсылап жауап беріңіздер. Бұл жобаға бір кісідей атсалысайық. Елде 317 мың техникалық кадр тапшы. Алайда жыл сайын ең көп грант инженерлік мамандықтарға бөлінеді. Бірақ салада әлде білікті кадр жетіспейді. Мұның бір себебі маман даярлау ісінің сапасыздығында, дейді сарапшылар. Осы тұста саланы дамытуға атсалысып жүрген мамандар қазақ тілінде арнайы сөздік жасап шығарған. Себебі техникалық салада ақпараттың басым бөлігі тек ағылшын және орыс тілінде беріледі. Сондықтан мемлекеттік тілге ден қойып, тіпті сөздікте техникалық заттарды суретімен бейнеленген. Сондай-ақ мамандар ғылымды дамытуға сеп болатын инженерлер тек университетте ғана білім алмау қажет, дейді. Себебі 4 жылда саланы меңгеру жеткіліксіз. Инженер мектептен қалыптасады. Технар болатын адамды оқушы кезінен анықтап, бағыттауымыз керек екендігін айтады. Осы тұста мектеп мұғалімдері де баланың қабілетін анықтай алуы қажет. Мамандар саланы дамытуда Германия мен Корея елінің тәжірибесіне сүйенеді. Біз өңірлердегі университетпен тікелей жұмыс жасаймыз. Атап айтатын болсақ, Алматы қаласындағы Сәтбаев университет, енді ең бірінші политехникалық университетінің аясында біз барлық өзіміздің мәселелерін шешімін таптық. 2 жылдың аясында дуалды білім беруді күшейттік. Сол модельді енді біз өңірлік университеттердің аясында кеңейтіп, соны ашып жатырмыз. Шымкентте 12 жайлы мектеп салынып жатыр. Оның бірі жаңа оқу жылында оқушыларды қабылдауға дайын. Қалғандары біртіндеп жыл соңына дейін қолданысқа берілмек. Нәтижесінде биыл 17 мыңнан астам оқушы заман талабына сай салынған жаңа мектепке барады. Бекзат пен Әбіш ынтымақ шағын ауданында тұрады. Биыл біреуі 6-шы, ал 2-ші 3-ші сыныпқа барады. Көрші балалар бұған дейін қала орталығына қатынап оқыған. Енді үйлерінің жанынан жаңа мектеп салынды. Бұрында 6-шы паниканың артындағы номер 136-шы мектепке барушы едім. Қыста бізді автобустар әкеп кетпеуші еді. 1-ші сентябрьде мына мектеп ашылған соң осы мектепке ауысамыз. Үйдің қасында жақын, ертерек қайтамыз. Жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында Шымкентте 18 мектеп салынуы тиіс. Қазір оның 12-сінде құрылыс жұмыстары жүріп жатыр. Осылайша 17 мыңнан астам оқушы су жаңа мектепте оқитын болады. Соның бірін Тымақ мөлтек ауданында орналасқан 2 мың оқушыға арналған білім ошағы 1-ші қыркүйекте ашылады. Жалпы мектеп ішінде полностью оборудован, мебель барлығы қол қойылған, барлығы отандық материалдардан жасалып жатыр. Оқушылардың бар ыңғайын жасап беруге тырысып жатырмыз. Шаһардағы мектеп тапшылығы мәселесі күн тәртібінен түскен емес. 2018 жылы Шымкент мегаполис атанып, қалаға қосылған 42 елді мекеннің 13-сінде мектеп мәселесі күрделі болған. Қазір оның 9-ында жайлы мектеп салынып жатыр, ал қалғандары да жуық арада шешіледі. Қазір осы 13 елді мекендегі мектеп мәселесін 9 жайлы мектеп есебінен шешеміз. Қалған мектептерді мына білім беру инфрақұрылымын дамыту қолдау қоры бар, сол қорға да ұсыныс беретін боламыз. Жалпы Шымкент қаласында өздеріңіз білесіздер, 25-ші жылға дейін 10
8 жайлы мектеп салынады. Жайлы мектептерде оқушылар үшін барлық жағдай қарастырылған. Әсіресе қауіпсіздік шарасы мықтап қолға алынды. Бейнебақылау камералар орнатылып, қауіп төнген жағдайда есіктер өздігінен бұғатталады. Аслан Иса, Қанат Жүніспек, Жібек жолы, Шымкенттен. Кофені эко-коинге ауыстыр. Алматыда таза Қазақстан республикалық бағдарламасы аясында осындай жаңа жоба іске қосылды. Мегаполисте 1,5 мыңға жуық кофехана бар. Оның көбінде сусындар бір реттік стақандарға құйылады. Ал мұндай ыдыстар қайта өңделмейді және қоқысы көбейтеді. Енді бір реттік стақан пайдаланбай өз ыдысымен келгендерге эко-коин беріледі. Бұл қаражатты олар экологиялық таза химия, жергілікті өндірілген биотыңайтқыштарды сатып алуға, сондай-ақ мастер-класс қатысу үшін эко-хабта жараталады. Бұл тұрғындардың экологиялық жауапкершілігін артыруға септігін тигізеді, дейді ұйымдастырушылар. Проблема в Алмате том, и на самом деле... Барлығы қалалардағыдай Алматыдағы мәселе адамдар өздерімен бірге бір рет қолданылатын адыстарда сусындар сатып алуға дағдыланған. Салдарынан қоғамдық орындарда қоқыс көлемі артады. Біздің науқан осы мәселенің шешімін ұсынады. Яғни сіз өзіңіздің бөтелкеңізбен сусын, немесе шай, кофе сатып алып, орнына эко-коин аласыз. Ал оны эко-товарлар сатып алуға қолдануға болады. Бұл бастама қоршаған ортаны сақтауға бағытталған Алматының жаңа дәстүріне айналады деп ойлаймын. Біздің таңдауымыз тазалық. Петропавлда осындай атаумен кезекті экологиялық шара өтті. Акция аясында тұрғындар полиэтилен қоқыстарды тәттіге айырбастады. Мұнымен қоса, жүздеген адам қолына тырнауыш күрек алып, ескерткіш маңын тазартты. Тақырыпты теріскейдегі тілшіміз Самат Қайырденұлы сабақтасын. Халықты экологиялық мәдениетке шақыратын «Таза Қазақстан» акциясына жүздеген адам қатысты. Бұл жолы еріктілер, мемлекеттік қызметшілер және кейінгі толқын жастар қолына сыпырғыш күрек алып, ядролық апат құрбандарына арналған ескерткіш маңын ретке келтірді. Біз бүгін тазалықты сақтау үшін қоқыстарды жинап жатырмыз. Бұның мақсаты... Ең бастысы тазалықты сақтау болып келеді. Мен ойымша табиғатты таза ұстау керекпіз. Ал бұл Қазақстан Конституциясы көшесі. Ол әлемдегі жаяу жүргіншілерге арналған ең ұзын көше. Таза Қазақстан шарасы аясында белсенділердің бастама көтерді. Яғни жастар тұрғындардың қолындағы целлофан пакеттерді қағаз қапшықтарға ауыстырып тәттілер таратты. Пластикалық полиэтилендік пакеттердің табиғатқа өте зияндылығы халық біле бергенімен түптер күніне жете бермейді. Сондықтан өт бара жатқан халық қолындағы полиэтиленді пакеттерін экологияға ешқандай зияны жоқ. Біздің шоперларға қолдан тігілген дорбаларға эко-пакеттерге ауыстырады. Ол біріншіден, екіншіден қолындағы егер бөтелкелер болса, қандай да бір қоқыстары болса, сол қоқысты бізге кішігірім тәттіге, шоколадтарға ауыстыру болып табылады. Тазалық әрқашан өзімізден басталу керек. Сондықтан игілікті акция апта сайын өткізіліп тұрады. Жыл басынан бері өңірде оған 150 мыңға жуық адам қатысқан екен. Солтүстік Қазақстан облысынан Самат Қайырденұлы, Ерлан Кәрібай, Жібек жолы. Батыгөрмен әзірге осы, кешке жаңа уақытта қайта жүздескенше.